Мекен етіп көкшіл теңіз, көкшіл аспан ортасын, тұрмын басып Құзартаудың қына басқан жартасын. Төменде мың иретіліп бұрқыраса көк толқын, төбемде шың шуақтайды күнге тосып арқасын. Теңіз, теңіз, теңіз неткен, теңіз неткен ашулы, білмейді екен бұ жалғанда ол ашуын бір басуды. Көкжал толқын айбат шегіп мүйіздесе жағаны, жалына кеп жартастардың күс-күс қолы асылды. Төбемде шың бойын ылғи өрлік паңдық билеген, әлгі айбатты ақ толқынды теңізге бас имеген. Күн ғана оны еміреніп маңдайынан сүйеді, екеуінің ортасында тұрмын аң-таң күйде мен. Уа, табиғат, өзің неткен құпияңа беріксің, өрлігіңе, көрігіңе, бар сырыңа жерікпін. Тауыңның да, дауылдың да, теңіздің де сыры мол, мен ғана тек бұл өмірге құпиясыз келіппін. Толқыным жоқ, теңіз болып тулар едім тағатсыз, қыран болып қалықтар ем, жаралыппын қанатсыз. Туғызыпсың дүниеге бірақ құлаш бой беріп, болар едім асқар таудың төбесінде абат құс. О, табиғат, жараттың ба адамды әлде күңкілдек, жер бетінде бос қыбырлап тірлік етіп жүрсін деп, әлде теңіз айбатымен асқар таудың өрлігін өзі көріп, өзі үйреніп, сондай бола білсін деп.